Сәлем достар, Let's Cook KZ арнасына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен асқабақтан дайындалатын тәтті пирог пісіреміз. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге дайындаңыздар. Ең алдымен кішігірім бөліктерге туралған 500 грамм асқабақты алдын ала 180 градус қызып тұрған пеште шамамен 50-60 минуттай пісіреміз, немесе суға қайнатып алсаңыздар да болады. Ал қамыры үшін еленген ұнға қант пен тұз қосып, барлығын араластырып аламыз. Одан кейін ұнға қатып тұрған сары май қосып, қолымызбен үгітіп, осындай ұнтақ жасаймыз. Келесі кезекте ұнның ортасын ашып, осы жерге бір жұмыртқа мен мұздай су құйып, тез-тез қамыр елейміз. Су міндетті түрде мұздай болуы керек, достар. Мінекей қамыр дайын, оны пакетке салып, мұздатқышқа 30-40 минутқа қоямыз. Ал қазір пирогтың салмасын дайындаймыз. Ол үшін ыдысқа піскен асқабақты саламыз. Одан кейін оған қант, қойылтылған сүт және 2 жұмыртқа жарамыз. Ал дәмдеуіштерден корица, имбирь және мускатный орех қосып, барлығын блендермен бір келкі болғанша араластыру керек. Мінекей достар, осымен салма дайын, көріп тұрғандарыңыздай ол осындай сұйық болады. Енді тоңазытқыштан шыққан қамырды алдымен қолымызбен үлкейтіп алып, одан кейін оқтаумен жаямыз. Содан соң формаға сары май жағып, қамырды салып, шеттерін тегістеп реттеп аламыз. Және достар, міндетті түрде қамырды осылайша вилкамен тесіп шығуды ұмытпаңыздар. Енді асқабақтан дайындаған пюрені құйып, бетін тегістейміз. Егер қамырдың шеті тым биік болып кетсе, онда осылай вилкамен реттеп алсаңыздар болады. Пирогты алдын ала 180 градус қызып тұрған пеште 45-50 минуттай пісіреміз. Мінекей достар, осымен пирог дайын. Оны формадан шығару үшін алдымен шеттерін осылай пышақпен босатып алыңыздар және оны толық суытып жегендеріңіз абзал. Шыны керек, өте тәтті керемет пирог екен. Маған және менің отбасыма өте қатты ұнады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, сіздерге де ұнайды деп сенемін. Достар, рецепт үшін алғыс айтудың ең жақсы жолы әрине ол шын жүректеріңізден шыққан лайк және комментарий қалдыру. Видеоны қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болайық.